Енді әр адам ойланса, ертең сіз дүниеден өткеннен кейін адамдар сіз жайлы не айтатын болады? Сізді несімен еске алатын болады адамдар? Өзіңізге өзіңіз есеп беріп көріңізші. Адамдардың алдында мен ондаймын, мұндаймын деп алдап болдық қой өз-өзімізді. Өзіңізге бір есеп беріп көрсеңізші. Мен бүгін өлсем, ертең бала-шағам мен жайлы не айтады? Ел, жұрт мені немен есіме алады? Не бір жігіттер бар? Әкесін, қайтыс болған әкесін көпшілік ортасында отырып айтуға ұялады. Өйткені ісі солай болған. Енді сіз ойлаңызшы, сіз жайлы ертең қандай бейнероликтер көрсетіледі? Өміріңізді неге арнадыңыз? Дәл сол нәрсе көрсетіледі. Сол үшін өмірімізді жақсы нәрсеге арнайық.